Кіріп келе жатқан 2025 жылды осылай қарсы алдық. Таң атпай осылай подаркамды ұстап, қызыл дорбамды алып алып, көршілердің үйіне кіріп, балаларды қуантудан бастадым. Ең бірінші осы көршім үйіне кіріп, барлығынан тақпақ әндерін сұрап, сыйлықтарымды беріп шықтым. Подарка беремін, аха, жаңа жылға. Аяз ата келіп тұр, бізге сәлем беріп тұр. Бір қолында шоколад, бір қолында мармелад. Анда бақытты өмір сүргенбіз. Арманым барда бақыт өмірде. Айтарым енді жаңа Молодец. көтеріп жүрейік көңілді. Киім жоқ қой, Айсұлу, өшіріп қойдың ба, әлі қостың ба? Қосып тұр. Құтты болсын жаңа жылыңмен, Жанникол, аха. Ал біз кеттік, басқа балаларды қуантамыз. Одан екінші көршіме келдім, сәлемімді салып, немерелеріңіз қайда, шақырыңыз, тақпақ айтсын, мен осындай сыйлығымды беремін деп, барлығына тақпақтарын айтқызып, өлеңдерін айтқызып, подаркамды беріп, қуантып, үйге келдім де, сразу столдарды дайындадық. Бұл жолы енді жолдасым вахтада жұмыста болғандықтан, өзіміз ғана отбасымызбен қарсы алдық. Жылда жолдасым үйде кезде достарымыз келетін, одан шығып, көшеге шығып, елка көріп, суретке түсіп қайтатынымыз, қызық болатын. Осы жолы тыныш кірді 2025-ше негізі. Осылай отырып, балаларға колаларын құйып беріп, одан кейін атаға барып, бүгін жаңа жыл, ақ тілегіңізді айтыңыз, батаңызды беріңіз деп, атаның батасын алдық та, одан кейін келіп, өзіміз тағы да шайымызды, тамағымызды ішіп алдық. Атамыз енді ауырып жатқаннан кейін көп түсіре бермейміз. Мына жерде енді өзімнің ақ баталарымды, тілегімді айтып жатырмын. Одан кейін өзіміздің елбасы президентіміздің де тілегін барлығын тыңдап, телевизордан көріп алдық та, дальше балалармен салют алғанбыз енді азын аулақ ше. Соны Жаңа далаға атайықшы, барайықшы деп балам оқырмандарым. қоймай, сонымен барлығымыз далаға шықтық, көршілермен амандасып. Күшті. 12-ден кейін барлығымыз, қыздар шықты далаға. Аза, ал, аха, аспанға қарай ат, Аза. А, көршілердің барлығы шыққан. Жаңа жылдарыңызбен, рахмет! Мінекей, ана жақтан күшті барлығы. Уа! А, күшті ән. Аха, аспанға қарай. У! Аяска, Аяска, қорқасың ба? Қорқып тұр ғой. Осылай салютымызды атып, 2025 жылды күшті қарсы алдық. Одан үйге кірсек, артынан Аяз ата Қазір мен үйге Ақшақар Аяз ата келіпті мен ғой. Ақшақар келейін деп жатыр. Мінекей, Аяз ата мен Ақшақар, балалар күтіп тұр. О, рахмет, жаңа жылдарыңызбен! Аха. Қатты айғайлаңдар, Айсоным. Қатты, қатты айғайлаңдар, қатты айғайлаңдар, Аяз ата құлағы естімейді. Аха, Аяз ата, айғайлаңдар. Аяз Келіңіздер, аха, кіріңдер. Ке, Айсу, келіңдер мына жаққа. Ал, айтыңдар, Ешкі. Кім келді? Қатты айтыңдар. Кім келді? Қатты, қатты. Ол естімейді оны. Аяз ата, Ақсақал. Бәрін бірдей айтыңдар, қатты. Бірдей айтыңдар. Кім келді? А? Аяз ата, Ақсақал. Ақшақта егізек өнді. Ай, молодец. Кәне, Аяз ата енді ойлап қазір. О. Кәне, Аяз ата кім жаттап айтып береді бірінші? Аққан запты. Алдыға кел, Аяз ата құлағы естімейді. Аяз Кел, атаның жақын алдына кел. тұрасың, Аха. аха, айт енді. Аяз атаның құлағы естімейді. Запты далан ағзамыңдай балға жақындатып сандарын сыртта келді ортаға. Ай, молодец. Молодец, ана. Қазір сыйлығын алып алсын, ал, Аяз атаның сыйлығын. Қазір күтеді, күтеді, күтеді. Тағы подаркасы бар. Аха, енді кім жаттап айтады тағы да? Кім жаттап айтады? Кім айтады тағы? Давай айтамыз енді. Томириске жақын тұр, айт. Қатты айт, қатты айт. Келеміне жаңа басқамызда сатана келуіне. У, молодец, ана, Томирис. Рахмет де Аяз атаға. Қатты айтшы, қазір Аяз атаға рахмет деп айтшы, құлағы естімейді оны. Ахмет. Ал енді сен айтамыз. Аяжан, кел, айт. Аяжан, жүр, айтамыз. Айтып берші, жаттап, айтып берші. Аю отыр партада де. Өтелетті, Екі қол қалтада де. қояды, өтеді. Ай, молодец, молодец. Ой, молодец, ана, Аяжан. Тағы кім жаттап айтады? Айсу, айт. Мә, күшті қазір. Аяз атаның бүкіл подаркасын алып алайық. Ал, ал, давай. Қане, достар, тұрмайық, қарсы алайық жыл басын. Қызықтан бос қалмайық, шырша жыры самғасын. Ал, достарым, келіңдер, келді аяз атамыз. Биге көйлек беріңдер, шырша жырын айтамыз. Ай, Ой, молодец. Саған айтайық, а? Аха. Ән аяз атадан сыйлықтарын алды. Енді қалғаны кішкентай, алла қаласа, келесі жылы жаттап айтып ойнап қойсын. Аха, сыйлығы. Так, кәні, бағанағы жаттау өтпейді, енді басқа жаттау айтамыз, кел. Маған жаттау айтып берші, басқа жаттау айтып берші, басқа жаттау айтып берші. Келді, міне, жаңа жыл басқамызда шатана бәрі үйге. Одан басқасын айтып берші. Мен саған күшті подарок беремін, басқасын айтып берші. Басқа жаттау айтып берші, қандай жаттау бар аяз атадан басқа? Аю? Аю партада, қолы екіді партада. Аю апай сабақ ұнады. Я екі Аяз ата келді. Ай, молодец. Өтірік тақпа. Саған андай лего берші, иә? Иә? Күшті ма? Уа, рахмет. Кел енді, кел. Тоби. Сен қандай жаттау айтасың? Аю отыр партада, екі қолы қалтада. А дейді, Б дейді, ырғағымен жараса. Ырғағымен? Ай, молодец, мен саған ама. Ой, Кел, молодец. сен кел, сен Сыйлыққа қарқ болып. Сен кел. Аю отыр деген Рахмет, өтпейді. дедіңдер ма, Аю отыр, Томи? өтпейді. Аю өтпейді енді. Аю өтпейді, жаңа жыл өтпейді. Басқа жаттау айтып берші. Аю Ажгырам, ажгырам, уажгырам. Қарашы, әлдимен, иә? Әлдимен, көрдің ба? Рахмет, жал. Күшті ма? Ұнады ма сыйлықтарың аяз ата мен Ақшақардың? Я. Рахмет деңдер, ал ағаға да рахмет айтыңдар. У. Ай. Аяшка, ұнады ма? Мам. Молодец, а? Ұнады ма? Мам, көрсетші. Айсұлу, не істеп жатырсың? Айтасana. Қыздар қысқанайық, шырша жырын айтамыз. Кел, мына жаққа емес. Сәуле. Балалар деген аяз ата мен Ақшақардан алған сыйлықтарына мәз болып жатыр ғой. Кіріп келген 2025 жыл өте керемет, жақсы қарсы алдық. Ал сіздер қалай қарсы алдыңыздар? Биылғы 2025 жыл негізі керемет болып өтетін секілді.